Бізге не осы қыз айтты, маған осы сыйлады. Мен көріп шықтым, мынаны уже осы қызға ұнады ма, ұнамады ма, бір подписчик бар, но подписчик болса, талай еңбектеніп жасалды. Осындай мен осыған екінші оқушысын боламын. Ал біздің екінші бөлім басталды. Білесіздер, енді сол каналдан көрсеңіздер. Кеттік. Иә, кеттік. Әкесі отағасы отыра. Иә, иә. Уже просто мен осындай көргі мен қызы болғанын таптым. Осының кешіріңіздер. Мен тамақ істемей ұйықтаймын, онда сен тамақ істей бер. Иә ма? Иә, иә, қыздарым мектепке барып келдім деп. Мам, жарайды, барып келейік. Кеттік. Киініп алайық. Кеттік. Иә, кеттік мектепке. Мам, біз кеттік мектепке. Жарайды, сабақтарымды 5-те оқып келемін деп. Мам, тамақ бермейсіз ба? Просто қарным ашып жатты, қарным ашып кеткен еді. Иә, мен кеттім, онда бұл қыздарды түс киіп келейін. Әдемі көйлектерімді киіп алайын. Әдемі зонтик сияқты. Иә, әдемі болып барып енді. Иә, жеп тамақ, тез тез жеп аламын да тамақтарымды. Вау, вау. Мам, я жеп, мам, любимый тамағын дайындапсыз енді. Мысық енді екеуден әрті тамақ ішінде нан жеп аламын да. Рахмет. Тәтті. Мам, қарным тойдырдыңыз деймін. Тағы ыстық қой, мороженое жеп аламын да қыздан. Әшейінде мороженое жегізіп кетіңіз. Так. Жөндеп. Апа, неге отырмаймыз? Оң бос қой, екі. Ой, қазір оқушы бізде бүгін екі жаңа оқушы келіп еді, екеуі де қыз. Ой, біз қыздардан екі ағылмыз ба? Иә. Не болды, сұрақ тасталдың ғой, және дәріс қуып. Қыздар жөндеп тез. Менің үстімде екі шкафтан болады. Екеуінде де телефон бар. Түсіндің ме? Иә, иә, мам, түсіндік. Енді қазір бізде так, мындай музыкалардың барлығын беріп қояды. Қазір екі оқушы келеді, жаңадан аттанған сізге танысып кететін боламын. Кеттік. Саламатсыз ба? Мен осы екеуінің қызы ата-анасы едім. Жарайды. Ата-анасы кетеді. Менің атым Анна. Ата, менің атым Эльза. Екеуім. Жарайды, сау болыңыз. Так, кеттім. Үйге, магазинге. Оқушы бұнымен танысып аған шығасыңдар. Атымды менің атым, менің атым, менің атым, менің атым, менің атым. Менің атым Азамат емес. Ей, айтсай тез атымды. Менің атым Мейрамбек. Менің атым Нұрбол. Менің атым Бабнұр. Бабнұр еттің ғой, қабақат. Жарайды. Енді 8 наурыз келе жатыр. Хабарға қыздардың күні, иә? Иә, оқушылар? Иә. Иә, енді. Сол енді үш қыздарға, үш қызға бір қыз таңдайсыңдар, бір қызға, мен подарок жасаймын. Мен енді қойды сабақтарын оқимыз. 1 қосылған 2, 1, 2, 2 қосылған 2, 3, 2 қосылған 2, 4, 4 қосылған 4, 8. Аха, молодец. 1 қосылған 1, 2, 2 қосылған 1, 3, 3 қосылған 2, 5, 3 қосылған 3, 6, 6 қосылған 6, 12, 12 қосылған 12, 24. Молодец, оқушы. Сабақ бітті, бізде енді қазір повесінде болады. Жарайды, апай. Апай, сау болыңыз. Ертең 8 март. Иә, 8 март. Ата крутоймыз ғой. 8 мартта келгенбіз ғой. Ту, мынаған бәле болды, иә, 8 мартқа келген. Мынау қыз нормально ғой. Мен саған сыйлаймын. Мен сыйлаймын, сен баланы өзім сүйге сыйлап кетші. Ту, апай, мен кімге сыйлаймын? Ана қоян қызға сыйласақ, ту, ұнамайды ол маған. Бір таныспаймын ғой мен. Қызық сияқты ше. Апай, мен жақында кетемін. Ертең кетемін. Жарайды, сау болыңыз. Сау болыңдар, бабай. Сау болыңыз, апай. Ертең келеміз сабаққа. Сау болыңдар. Кеттік, мамаға апарып керек. Мам, қаяққа бара жатсыз? Сол заттар сендер ма? Қыздар, мен мен мамаға мен кеттім. Мама, мен мамамен отырамын. Мен кеттім, мам. Біз заттап келемін. Дүкенге барып. Продукт алатын болдық қой, не кетті. Ого. Мама, неше зат бар ма, не? Арбуз, конечно, я люблю. Мен мынаны жақсы көремін. Мен мынаны жақсы. Папа, мама жемейді. Мамаға ғана болады, мынандай сок аламыз. Иә, ананас аламыз. Банан аламын. Мамаға мынандай алайын. Папаға мынандай. Мамаға мынандай аламыз. Походу, походу. Все, неше теңге болады, ақшаны істеуім жақсы болыңыз. Мам, продукт алып келдім үйге. Иә, жөндеп қыздар кеттік. Қызым, әкел, алып саған продукт. Әке, жеп кеттік үйге. Жарайды. Мам, кеттік қой үйге. Иә, иә, келіп жаттым. Жөндеп заттарымды істеп, ұйықтай бердім деп кеш болды. Жарайды. Мен мынаны киемін, кеттік екеуміз соны киіп алайық. Маған япон киіп, мен жақсы жақсы мамам көк ұнайды. Так, мектеп формам. Так, мен де киіп алайын да, мектеп формамды қойып қояйын. Қайырлы түн. Қайырлы түн, Эльза. Қайырлы түн, Анна. Аяқтайық продуктыны екеуміз.